Батыс Қазақстан облысының Үш ауданы мен Орал қаласында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Жедел қызметтің мәліметі бойынша еріген судың тасуы салдарынан 14 елді мекенге қатынас тоқтаған. Аймақта қауіп күшейді. 6 ауданды су басуы мүмкін. Батыс Қазақстанға Атырау мен Маңғыстау облыстарынан құтқарушылар аттанды. Өткен тәулікте 45 үй суға кету фактісі тіркелді. Ол Бөрлі ауданында, Сырым және Теректі аудандарында. Төтенше жағдайлар жерлерінен 232 адам құтқарылған болатын және 280 ірі мал және 20 құс. Қазіргі жолдардың шайылуы бойынша 14 елді мекен қазір қатынасыз қалып отыр. Бірақ ол жерлерде азық-түлікпен жергілікті жерлерде қамтамасыз етілген. Осы күннің ішінде 11 жол учаскесінде су өту фактісі жүріп жатыр. Бұл учаскеде жолдың шайылуы, жыртылуы орын алды.